Басты ақпаратқа арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы күн. Еліміз бойынша өткен тәулікте 7691 адам коронавирус жұқтырды. Індетке шалдығу көрсеткіші әсіресе Нұр-Сұлтан, Алматы қалалары мен Қарағанды өңірінде өршіп тұр. Елорда мен Алматыда 1500-нан аса, ал Қарағанды облысында 964 адамның вирусты жұқтыруы ПТР-тест арқылы расталды. Мамандардың айтуынша, қазір вирус жұқтырған 1677 адамның жағдайы ауыр. Оның 334-і өкпені жасанды желдету құрылғысына қосылған. Елде коронавирусқа қарсы екпені толық алғандар саны 3 730 920-ға жетті, деп хабарлады Денсаулық сақтау министрлігі. Тағы 5 370 000-нан аса адам екпенің алғашқы дозасын салдырған. Елордада карантин тағы да күшейтілді. Шектеулер дүйсенбіден бастап күшіне енеді. Шаһардың бас санитарлық дәрігерінің жаңа қаулысына сәйкес, вакцина алмаған қызметкерлердің жұмысқа шығуына шектеу қойылады. Бұл талап соңғы 3 айда коронавируспен ауырған немесе медициналық қарсы көрсетілімдері бар адамдарға қатысы жоқ. Жұмысшылар вакцинаның бірінші компонентін 10 тамызға дейін, екіншісін 1 қыркүйекке дейін алу керек. Сондай-ақ ашық жүйесімен жұмыс істемейтін кәсіпорындардың қызметіне тыйым салынады. Ал ашыққа қосылған сауда үйлері жұмыс күндері таңғы 7-ден кешкі 8-ге дейін жұмыс істей алады. Демалыс күндері қоғамдық көлік әлі де жүрмейді. Маңғыстауда коронавирус жұқтырғандар саны күрт артты. Шілде айының басымен салыстырғанда 4 есе өскен. Облыс орталығындағы инфекциялық стационарлық толып, резервтегі орындар ашыла бастады. Реанимациялық төсек саны 60-тан 98-ге дейін көбейді. Қазір 1000-ға жуық науқас ем қабылдап жатыр. Осыған орай өңірдің бас санитар дәрігерінің қаулысы бойынша мониторинг жұмыстары күшейтілді. Ақтау қаласының әкімдігі, жергілікті полиция қызметкерлері және депутаттар бірлесіп қоғамдық орындарға тексеріс жүргізуде. Осы аптада санитарлық талапты сақтамаған 4 нысанға акт толтырылды. Айта кетейік, сенбі-жексенбі күндері сауда орындары, базарлар, аквапарктер, кинотеатрлар жабық болады. Облысаралық және қала ішілік қоғамдық көліктердің тасымалы да тоқтатылды. Ал Қызылорда облысында соңғы тәулікте 257 адам вирус жұқтырған. Дәрігерлер балалар арасында көбейгенін айтады. Шілде айында жұқпалы инфекция 169 баладан анықталса, қазір 67 жасөспірім ауруханада жатыр. Емдеу мекемелеріне түскен науқас саны көбейіп, ауруханалардың жүктемесі 90%-ке жетті. Өңірдегі эпидемиологиялық ахуалдың ушығуына байланысты шектеу шаралары күшейтіліп, демалыс күндеріне локдаун енгізілді. Ойын-сауық және сауда орталықтары, базарлар мен жағажайлар қызметі тоқтатылды. Сонымен қатар сенбі-жексенбі облыс орталығында қоғамдық көлік жүрмейді. Түркістан облысындағы Сайрам және Төлеби аудандарында шектеу шаралары күшейтілді. Ашық қосымшасына тіркелген нысандар ғана қызмет көрсете алады. Бұл тек қоғамдық тамақтану орындарына қатысты емес, сауда үйлері мен туристік базаларда талапты сақтауы тиіс. Шымкентпен шектесетін қос ауданда коронавирус инфекциясын жұқтырғандардың көбейгені байқалады. Түркістан облысы республика бойынша қызыл аймаққа кірмеген жалғыз өңір. Дегенмен соңғы 2 аптада COVID-19 жұқтыру дерегі 2,5 есеге артып отыр. Дәрігерлердің айтуынша, коронавирус инфекциясы күн сайын орта есеппен 100 адамнан анықталады. Қызыл аймақтағы Шығыс Қазақстан облысында бас санитар дәрігердің соңғы қаулысына өзгерістер енгізілді. Карантиндік шектеулер 16 тамызға дейін ұзартылды. Енді ашық жобасына кіретін нысандарға ғана жеңілдік беріліп отыр. Жүйеге тіркелген кинотеатрлар мен қоғамдық тамақтану орындары және сауда үйлері жұмысын бұрынғыдай жалғастыра алады. Облыс ішіндегі және қалааралық автобустар қатынасы мен қоғамдық көлік қозғалысында өзгеріс болмайды. Қалалық автобустар демалыс және мереке күндері таңертең сағат 8-ден 10-ға дейін, ал кешке сағат 6-дан 8-ге дейін қатынайды. Зауыттар мен кәсіпорын жұмысшыларын тасымалдауда кедергілер болмайды. Өткен тәулікте олимпиадада тағы 21 адамның коронавирусқа тапсырған тесті оң нәтиже көрсетті. Сөйтіп, дүбірлі дода қатысушылары мен делегаттар арасындағы вирус жұқтыру оқиғалары 250-ге таяп қалды. Жалпы шара өтіп жатқан Токио халқы арасында да коронавирус жұқтырғандар көп. Осыған байланысты төтенше жағдай тәртібі 31 тамызға дейін ұзартылды. Соңғы кезде қалада ахуалдың нашарлауы олимпиадамен байланысты деген әңгімелер айтылып жүр. Алайда осы күнге дейін шара қатысушыларынан жергілікті тұрғындарға індеттің жұғу дерегі тіркелмеген. Мамандардың түсіндіруінше, бәріне дельта штамы себеп, сондай-ақ вакциналау науқанының баяу жүруі де әсер еткен болуы мүмкін.
Билік вирустың таралуын тежеу үшін төтенше жағдай тәртібін ұзартты. Алайда оның пайдасы шамалы сияқты. Өйткені бұл тәртіпке қарамастан мейрамханалар жұмыс істеп тұр. Адам көп. Меніңше билік тұрғындардың жүріс-тұрысын шектеуі керек. Мүмкін сонда бұл шара өз тиімділігін көрсететін шығар. Швецияда коронавирусқа байланысты кісі өлімі нөлдік деңгейге жетті. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сәйкес елде бір аптадан бері індеттен бірде бір адам қайтыс болмаған екен. Сарапшылар мұның бір себебі вакциналауға байланысты болуы мүмкін дейді. Тұрғындардың 75% екпенің бір компонентін, ал халықтың жартысынан астамы екі дозасында алыпты. Осы ретте билік шектеу шараларын жеңілдетіп жатыр. Дегенмен корольдікте өзге елдердегідей вирустың дельта штамы тіркелуде. Бір тәулікте шамамен 500-дей науқас анықталады. Түркияда орман өрті ырық бермей тұр. Кеше Мугла провинциясында да орман отқа оранды. Қатты жел салдарынан қызыл жалын біраз аймаққа тараған. Алайда билік елді мекендер мен қонақ үйлерге қауіп төніп тұрған жоқ дейді. Соңғы ақпарат бойынша орман өртінен Түркияда 4 адам көз жұмып, 200-ге жуығы жапа шеккен. Билік бүгіннен бастап зардап шеккен тұрғындарға өтемақы төленетінін мәлімдеді. Бұл мақсатқа шамамен 3,5 миллион доллар бөлінген. Жалпы кейінгі тәулікте мамандар 85 өрт ошағының 74-ін ауыздықтап үлгерген. Перудың солтүстік батысында 6,1 балдық жер сілкінісі болды. Салдарынан 40-тан аса адам жарақат алды. Екеуінің жағдайы ауыр. Бірнеше ғимаратқа нұқсан келген. Жерасты дүмпулері көрші Эквадорда да сезіліпті. Табиғат апаты кезінде бірнеше күн бұрын ғана өз қызметіне кіріскен президент Педро Кастильо әскери шеруде болған екен. Алайда зілзала туралы естіген мемлекет басшысы шараға аяғына дейін қатыспай жапа шеккен өңірге аттанды. Мен базарда сатушы болып жұмыс істеймін. Жер сілкінісі кезінде сол жерде болған. Зілзала басталғанда жұрт жан жаққа қашып, қатты қорқып кетті. Жер сілкінісі біраз уақытқа созылды. Мұндайды 1972 жылдан бері алғаш көруім. Бразилиялық кофе екі есе қымбаттауы мүмкін. Оған осы елдегі аномальды суық себеп. Бразилияның оңтүстігінде қар жауып, кофе өсірумен айналысатын фермерлердің өнімі үсіп қалған. Мұнда ауа температурасы -8 градусқа дейін төмендеген. Мамандар мұндай көрсеткіш 1994 жылдан бері алғаш рет тіркеліп отырғанын айтады. Менің жасым 62-де. Өмірімде алғаш рет қар жауғанын көріп тұрмын. Күн суық, бірақ мынадай ауырайы маған ұнайды. Ал Грекияда керісінше ауа температурасы 40 градустан төмен түспей тұр. Осы ретте жұрт жаппай су жағасын алып қойған. Қатты ыстыққа байланысты кейінгі тәулікте 53 шақты орман өрті тіркелген. Синоптиктер аптап ыстық әлі бір аптаға жалғасатынын болжап отыр. Дүйсенбіде ауа температурасы 45 градусқа дейін жетуі мүмкін. Мамандар мұндай ыстық 35 жылда болмаған дейді. Бүгін Токио олимпиадасында садақ атудан ерлердің жеке жарыстары жалғасады. Қазақстандық мерген Ильфат Абдуллин турнирдің 1-8 финалында ұтылды. Ал су добынан біздің жігіттер Черногориядан келген спортшылармен кездесті. Матч черногордықтардың пайдасына 19-12 есебімен аяқталды. Енді Қазақстанның бірінші ракеткасы Елена Рыбакина өнер көрсетеді. Сондай-ақ ойынның ширек финалына шығу үшін қазақстандық боксшылар 52 келіге дейінгі салмақта Сәкен Бибосынов пен 63 келіге дейінгі салмақта Зәкір Сафиуллин бақ сынайды. Жамбыл облысында бес ауданның тұрғындары спирттік өнімдерден түбегейлі бас тартты. Игі істі 12 ауылдың тұрғындары қолдаған. 126 дүкеннің иесі алкоголь өнімдерін сату жөніндегі лицензияларын облыстық кірістер басқармасына ерікті түрде өткізді. Ауыл тұрғындары салауатты өмір салтына біржола ден қоймақ. Әсіресе бұл бастаманы Қызылғұм ауданындағы Құмөзек селосы тұрғындары белсенді жалғастыруда. Ауылда арақ шарапсыз дүкен ашылған. Айта кетейік, акцияны сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттіктің облыстық департаменті ұсынған. Елді мекен тұрғындары бұл бастаманы өзге ауылдарға эстафета ретінде жолдап, өзгелердің де қолдайтынына сенімді. Ішімдік саудасынан бас тартуды алдымен қариялар қолдады. Ары қарай жастар жалғастырып жатыр, бұл оларға үлгі болды. Бір жағынан ауылда спирттік ішімдік болмаса қылмыстан азаяды деп үміттенеміз. Жыл аяғына дейін жағдайды бақылап мониторинг жүргіземіз.
Ақмола облысының Есіл қаласында биыл 5 бірдей спорт алаңқайы салынып, бірнеше сайбақ іске қосылады. Ол үшін облыстық бюджеттен 130 миллион теңгеге жуық қаржы бөлініпті. Жергілікті билік өкілдерінің айтуынша, баттандыру саласында мұндай қарқынды құрылыс бұл шаһарда бұрын-соңды болған емес. Спорт алаңқайлары әр шағын ауданда бір-біреуден бой көтерсе, саябақтар Космос ауданы мен теміржол вокзалы маңынан орын алады. Сондай-ақ осы жылы қалада алғаш рет тротуар салынып жатыр. Оған қоса 2 шақырымда ішкі жолдарда жөнделеді дейді мамандар. Ал бұл мақсатта қазынадан 160 миллион теңге қаржы қарастырылған. Жол төсеуде алдымен ең күрделі учаскелерге мән берілмек. Например, по улице Жабаева. Мәселен, Жабай көшесі бойынша бізде жобалық сметалық құжаттар бар. Қазір онда дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Жобаға сәйкес ол көшеде 700 метрге жоқ жаңа асфальт төселеді. Одан бөлек станционная көшесі өте жаман болатын. Ол жаққа 600 метр асфальт жол салынды. Сонымен қатар басқа да нашар жолдар бар. Оларды жөндеу алдағы жылдарға қалады. Себебі бәрін бірде бір жылдың ішінде қалыпқа келтіре алмаймыз. Темірді иіп өрне көреді. Солтүстік Қазақстандық ұста Дмитрий Нападов көне заманнан келе жатқан өнерді дамытуда. Ауыл тұрғыны өзіне қажетті металды сатып алып, көздің жауын алатын түрлі бұйым жасайды. Зейіні зерделі зейнеткермен аймақтағы әріптесім Самат Қайырденұлы кездескен болатын. Это вот типа такого дракончика будет. Это тоже все с одного куска металла. Солтүстік Қазақстандық Дмитрий Нападов темірге тіл жаңқаға жан бітірген хас шебер. Он саусағынан балтамған өнер иесі қолына тиген металды әп сәтте әдемі бұйымға айналдырады. Сейчас будет получаться листочек. Осылайша азамат өңірде ұмыт болып бара жатқан ұсталық өнерді тірілтуде. Металды 1000 градустық пеште қыздырып, балғамен пішінге келтіреді. Станок, это я не говорю, это красиво тоже. Әрине, станокты әр элементті дәлмедел келтіріп жасауға болады, ал қолмен істегенде оның ләззаты бөлек. Азамат үймаңындағы шаң ғана сарайды ұстаханаға айналдырған. Күні бойы жалғыз өзі осы жерде еңбек етеді. Себебі от көсеп, көрік қыздыруға көп адам шыдай бермейді дейді ол. Так интересуется вот молодежь. Жастар қызығып келеді, бірақ жұмыстың қиын екенін көріп, алған беттерінен айнып қалып жатады. Жасаған дүниелерімнің барлығы өз қиялынан шыққан, ешкімнен көшіріп, ғалам тұрғы қарамаймын. Темірден түйін түйетін шебердің негізгі мамандығы дәнекерлеуші. Заттардың көбіне тапсырыспен орындайды. Қазір оның туындылары Қазақстаннан бөлек Америка, Ресей елдеріне дейін сатылған. Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, солтүстік Қазақстан облысы, хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, басқа ақпарат қорына қосылып болсын.